Қайырлы күн, достар! Қалайсыздар? Кешегі сүйіншілі жаңалығымызға байланысты әлеуметтік желіде түрлі-түрлі сұрақтар келіп жатыр. Осы сұрақтардың жауап ретінде мына бір видеоны назарларыңызға ұсынғым келеді. Міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Жалпы, біздің IT жобамыз «Атасу Ай» деп аталады. Бір платформада екі түрлі қызмет түрі бар. Алғашқысы – отандық смарт касса. Ол дүкеніңіздегі тауардың жалпы санын, қай тауар түрінен қанша штук қалғанын, қаншасы сатылғанын, қай тауардың қай жерде тұрғанын, сатып алушының қандай төлем түрімен оплата жасағанын көрсетіп тұрады. Сондай ақ дүкендер арасында тауар жіберуді оңайластырады және ашықтықты қамтамасыз етеді. Сонымен бірге қор түгендеуге, тауар түрлерінің сатылым санына байланысты нақты бір статистикалық ақпаратты алуға мүмкіндік береді. Қысқаша айтқанда, біздің отандық смарт кассамыз POS терминалдың, төлем қабылдағыштың, кассалық аппараттың және штрих код сканерінің және тағы да басқа қызмет түрлерінің барлығын бір өзі атқарады деп айтсақ болады. Яғни жетілдірілген кассалық жүйе сіздің кәсібіңізді толықтай автоматтандырады. Ал платформадағы екінші қызмет түрі кәсібін онлайнға шығарғысы келетіндерге және енді сауда бастағалы жүрген, бірақ қолында тауары жоқ болашақ миллионерлерге арналған деп айтсақ болады. Ол туралы келесі видеода міндетті түрде айтам. Егер кәсіп бастағалы жүрсеңіз, кәсіп бастағысы келетін басқа да таныс, дос, ағайын туғандарыңыз болса, осы видеоны міндетті түрде жіберіңіз және осы парақшаға жазылып, лайк басып, пікір білдіруді ұмытпаңыз, ағайын.